12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Бұзылмайтын кезде бұзылып болды. Мұрзеке, Құдайға шүкір демейсіз бе? Машинаның бұзылатын кез дегені де бола ма не? Айдалада қалып кетсеңіз не істейсіз? Соны айтам, әр нәрсенің қайыры бар деген. Ой, фырмай, Қарашы мыналарды. Түйе жоғалмағанның бәрі ақылды деп. Данышпан болып кетсін тұрған шеттерімен. Қайт жалал, қайырдың не екенін түсініп тұрсың ба сен? Қайыр деген сөзді түсініп айтып тұрсың ба? Жоқ, Ибрагим ағадан естіп алып айтып тұрсың ба сен? Енді түсінген соң айтып тұрмызды, түсінбесек несін айтамыз оның? Айтшы ал, менің машинам бұзылды. Бұл жерден қандай қайыр бар, айтшы. Қандай қайыр бар? Мысалға қазір мына от алмайды, дұрыс па? Бұны қазір менің машинаммен сүйреп, сіздің үйіңізге апарамыз. Ал? Сіздің үйіңізге апарғаннан кейін, сіз ұялғаннан, ой, мадияр, үйге кір, үйге кір дейсіз, дұрыс па? Үйге кіргеннен кейін жеңешем дастарқан жайып, қазан көтереді. Енді сізге қайыр болмаса да, бізге қайыр бар ғой енді. Сары? Көп сөйлей бермейсің, айтпақшы, тоқта. Намазды қашан бастайсың? Бүгін намаз бастайым деп едің ғой. Сол намаз сәл кейінірек бастасам ба деп отырмышы. Енді намаз бастау үшін адам деген тазарып, кішкене дайындалып, ниет қып барып бастау керек қой енді. Енді бірден бастай алмайын деп тұрмында. Адам деген намазды тазару үшін оқымай ма? Сен өзің баняға барардан алдын душқа түсіп алайын дегендей қылдың ғой сен. Енді сондай болып тұр енді, ренжіме енді. Ой, мен несін ренжимін? Өзің үшін ғой. Сіз ше, мырзеке, қашан бастайсыз? Бой мен бастап қойын. Таң намазын оқып отырмын ба, тек таң намазын. Түх, біразала қиыннан бастапсыз ғой, сол менде бір бесіннен басты, жоқ, бесін ұзақтау енді. Асырдан бастасам ба деп едім, айтпақшы мырзеке, болды дайын болып қалды мынаны, тартпаймыз ба, кеттік жүріңіз. Болды, жүрекші, жабасыз. Жабайық мынаны, ременьдерін алып. Ой, Аллай. Анан, мен машинамнан бар, алып келейін бері. Жамансыңдар, жылтынсыңдар. Ой, таңды оқып отырып қой, таңды бастап отырып қой. Сәл енді бес уақытты оқуға да болатын, да уақыттау. Болады, болады. Таңды оқып отырып қой. Телефон? Телефон? Телефон жоқ, сенде ма? Жұрын беріп едің ғой? Жоқ, менде емес. Мәдем, мені ғой. Бұған тиіспе бұл басқа нәрсе. Бағана ғана саған қайтардым ғой. Мәдем, ойнамаш, мені ғой. Ой, сенде, мені бұл нан. Нан? Бұны не үшін алғасың? Апам қарын ашпасын деп берген. Енді алған соң үшіне май жағып, қант теуіп алмайсың ба? Қант, міне. Ей, сенде, мә. Телефонын істейміз. Жүрші шомыған жерді деп білейік. Өзім бар, мен қарным ашып тұр. Мен мәди досымсың ғой. Ой, апам қазір жүрсады. Апаңа өзім айтам, жүрші деп білейік. Ой, сенде бір түрің ғой. Тез жүгір. Біреу алып кетті. Не болды? Қарамаған жеріміз қалмады. Шомылған жерді қарадық, мұнда жоқ. Футбол ойнаған жерді қарадық. Түгел жүрген жеріміздің бәрін қарадық. Таппадық. Жоқ па? Жоқ. Болдың таппайсың, басқа бір инстаграммен отыру керсіз. Сіз әкемдерге айтпай қойыңызшы, тағыздық көрім. Таппасаң ше? Таппасам. Таппасам ұрыс естуге рухани дайындалып барып айтам. Жынды миша звондап отқаныңыз е? Жынды миша, жынды десе жындысың ше, бәле болу. Бірақ кейде ше арман телефон болғанынан болмай қойғаны жақсы.
Қарызы көп адамдарға телефон саудың қажет жоқ. Сен менімен салғыласа бермей, а мұсылман қорғауын әберш, мұсылман қорғауын. Қай беттеді ана? Қаршығаға, сіз намазды қашан бастайтын болдыңыз? Соны өзімді ойларым жөмінше бастамасам болмайды ау. Жұма намаз жеме қойын енді, айт намаздан қалмайым. О, жылына екі рет. Оның бәріне қалай өлгермекшісіз? Қалай өлгермекшісіз? Семемен салғыласа бермей. Ақылыңды өзің бір жеріңі сақтап жүр, түсіндің ба? Кейін бала шағаң айтасың ақылыңды. Барда жарықты сөндір. Жатайық. Ол да қоймай дегенше. Ой, көке, кіріңіз. Ой, шаршап кеттік қой. Ай, бұл үйде біреу бар ма? Ай, шығыңдар, бақыт. Апа. Ух. Әке? Әке, сіздіңде келетін күніңіз бар екен. Енді. Қалайсыз? Ой-ой-ой. Қош келдіңіз. Құдай келетін, бұл әдіп, ұят болады. Құдай. Амасыз ба? Аман есен кеттіңіз бе? Ден саулығыңыз жақсы ма, Құдағи? Аман есен өміз. Аман есен өміз. Ой-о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 й-
Нағаш атай келді. Нағаш атасыз ба? Нағаш атым жоқ қой. Сіздің әкең кіші? Құш. Әкем не істеп жүрмін да? Арман? Бұқсын істеп жүрмін да, мә, қасық болдың ма? Арман, сен бейтін ұнды қасық. Мән нағаш атыңын барып шықты, амандаста, мен сұрыс айт, үйді жоқты. Жарай ма? Неге? Әкеңізден тығылып жатсыз ба не? Ой, тығылғанда мен де туыры сен сияқты болып тұрмын, рухани дайын емес бұл ұрсын істеуге. Маған ақпарат беріп тұрсын бар, амандаста. Әкем, не ғап жүрмін да? О, ата! Арманамның аққылса деген асы ғой мінекей. Ойна олай, тоқтап бойыңды өлшеш берейін. Бойын өлшеп қанша бөк бөтті. Мұнарама кепті ол менің, а? Өш бұрасы ғой бұл. Әп жүбірші. Басым ауырды, шашық басым, әп жүбірші. Ұялтпасаң шы, дәу жігіт болды ғой. А, сендерге дәу болған мен бұл маған әлі кішкентай. Тұрдетіңіз. Ғой, шашады Оу, құда. Оу. Звандай самадыңыз ба? Қазан көтеріп, дайындалып отыратын едік, білмей қалдық бұл. Уайымдамаңыз. Мені орталыққа келген шаруа көп, бірнеше шаруа менен. Со менен бірі бітіп, бірі бітпей, түннің ортасына дейін бітір алмадық. Со мені таңата сіздерге арай кеттім кетіп, жағдайыңызды біліп қайтайын деп. Мені балдарымды бір іске қайтайын деп келгенім ғой құдағи. Дұрыс болған. Дұрыс болған. Ешқандай уайымдамаңыз, дем алып, ертең кешке бірақ қайтамын. Асамын десеңіз, сол кезде қазаныңызды. Бәрекелді. Асамыңыз. Ой, біреу жоқ қой. Кім? Дұрыс қой? Түгеліміз қой. Жоқ, сіздер түгел болып тұрсыздар. Біз жоқтан біреу. А, қаршыға. А, ойбай, қаршыға да. Ой, өтсе бар. Қаршыға үйде жоқ-ау деймін. Жоқ-ыңыз. Қайда кетті? Жұмыс кетіп қойған ба? Мені! Бұндай жоғыды ғой баланың, а? Бұндай уақытта ол жұмысқа бармайтын. Қараш! Бұл не дейсіз? Бұл, мені? Жездесінің тәрбиесі құдағи. Хе-хе-хе, молодец! Кетіп қалдың ба жұмысқа? Білмеймін. Әй, ол әлкеде қойған жоқ деймін. Хе-хе, мұна. Қас, кете қоймады, көріп келеш бұл қазір. Ойбай, мұна күдігі көбейі бастады ғой. Айтпасын, мен де жәк күдіктеніп қалмайын құдағи. Ол мүмкін емес деп. Мен қоя беріңіз. Денсаулығыңыз қалай? Құдай деп жүріп атырмыз әйтеуір. Мына бала шағаның арқасында осылар. Бұдан артық не керек? Иә. Осыларды иіскеп жүрсеңіз. Иә. Аман болса, мына бұдан бір күн келіншегі келсе. Құдай. Сосын шөбере көрсеңіз. Қаршыға.
десе, төсегін жинап кетті. Бұрын төсегінде жинамайтын еді. Шынымен мұқ тәрбиелеп мені. Әкеме ойнап жүрген жоқ. Болмай жынсың ба, әкеңмен сөйлескен. Әке, мен мектепте тәрбие завуч. Ей, ондай болмайды ғой. Болмайды ондай. Мен дене шынықтыру пәнінен сабақ беремін. Әке, мен қауіпсіздің жағына жауап берем мектепте. Әке, сіз маған адам болмайсың, адам болмайсың дейдің дедіңіз. Сіздің айтқаныңыз тура келді. Кесем десеңіз басында, кесіңіз, мінекейіңіз. Ауыртпай кесіңізші бірақ. Әкеңмен бір... Әкеңмен ашық сөйлесе мағанды жаман қиын екенше. Қалай, Мәжіне? Жақсы? Жақсы ма? Анау, көрші ауылдағы сағындық Мәжінесін қой. Сатамай жүрген бұны. Сонымен қарағы баратқан десті дағы, ой бай сатып әкеп беріңші дейді. Ой, мен бұрын... Мен тіпті мәшіне сатқан адам емессің ғой мен. Мен соны айтамын. Сөйтсем бұны сатып алушылар дайын дейді. Дайындап қойған ғой сонда. Сөйтіп қойған. Барсаңыз ақшасын береді, мәшінені тастап кетесіз. Бол телефонын берген, бар. Сол патшағарларың айырып қалды ау дедім. Телефон көтермейді. Қойшы. Жұмысыма кедергізесіз ғой менің. Түнімен телефон соғып шықтым да, болмаған екен, қой астында көлік бар ғой деп, сол үйлеріңе келді, келдім сол ғой енді. Бір жерде. Бұның не деп отыр сонда бағасы қанша? 4 миллионнан бір тиыны кем емес деп тұр ғой бала. 4 миллион дей ма? 4,5 миллионға сатып берсем ба деп те ойландым. 4 миллион апарып бер. Бірақ ондай саудагерлік жоқ та менің қолымда. Басқа біреу болса қатырар еді. Интернет не деп отыр? Интернетке қарау керек қой мұны. Интернетте қанша екен бұл? А, интернетте де сата ма бұны? Ой, интернетке машинаны қойып қойса сата береді ғой. Үйінде отырып сата бересің қазір. А? Ой, үйде отырып сата бересің ғой? Ой, біз ақмақ болып ауылдан машина мініп келдік, ой. Жүрш, Арман, компьютерді қош. Не? Сен компьютерді көрек. Қанша тұрады? Әке, шығылан компьютерінен көрсек бола ма? Соңғы жақсы дейді. Әй, қыздың компьютерінде машина бола ма? Оның компьютерінде кітап болады ол кісінің. Шығыланың машинасы. Атаң дұрыс айтады. Сені кімен көреміз? Жүр. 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 Көке жүріңіз. Қаршыға, атамдар ошаққа келе жатыр. Ошаққа? Ошаққа. Ой, шығыңыз ошаққан көріп қалыңыз. Көріп тұрмын. Мен қайқыдығына мен. Кіріңіз көбе. Ооо, мына бөлмелерің... Салқын екен, ә? Ух, әдемі екен. Салқын, осы бөлмемізді жақсы айтыр. Қостың ба? Осы ма? А, мені, шықты ғой мені. Ә, колесе деген осы ма? Байымылат шығардың ба, мені. Дұрыс көкі, бағасы сонда екен. А? 4 миллион... Я, шықты ғана ойын көй. 4,5 миллион... Я, сағынды екен, 4,5 миллион... Я, дұрыс айтқан екен ол, ә? Дұрыс, жақсы. Я. Кән, нанығы үш? Бірақ көке бар ғой, сіздің егер машинаңыз жағдай жақсы болса бар ғой? 4,5 емес, 5 миллионға да өткізіп жіберуге болады ғой. Ой, бұның жағдайы жақсы бұның. Бір сарап ине жоқ мұнда. Қойыңызшы. Ой, не айтып тұрсыңдар сендер? Біздің ауылдың машинасының алды осы. Ауданның деп айтайын мен саған. Ей, ауылдағы үйленіп жатқандарды гулянкасын деп осы жүреді. Гулянка да шыға ма? Ой, құдалыққа, үлкен қалаларға осымен барамыз ғой. Ой, онда мықты ғой онда. Кеше сататын бопты дегенде ауыл
Бір түрлі оқып алдым маған. Көрініп тұр. Бірақ бұдан да жақсысын аламын деп тұрған сағындық. Жағдайы жақсы. Жоқ, мен көрдім, менде машина танимын ғой. Бір сарафина жоқ, бәрі. Анық бар ғой, 5 миллионға да өткізіп жібереміз. Ол өзі айтқан, 5 миллионға өтсе, 500 өзіңіз аласыз деп айтқан оны. Мәрт шықты ғой сағындық. Біздің ауылдың бәрі мәрт қой. Біз қаладағыдай емеспіз. Сөз айтылмай кеттім. Қой мына бөлмелерің бар ғой, салқын екен шынымен. Жақсы бір. Мен бір жақсылап жатып демалып алсам. Болды ғой, демалғансыз. Жат, демалғансыз. Сен бірақ ана машинада менің сумкам бар еді. Соны ала келген ішінде кітабым бар ғой. Мен кітап оқып жатпасам ұйықтай алмаймын. Мен қазір балдар компьютер көрмесе ұйықтай алмайды ғой. Біздің компьютеріміз кітап қой. Жарай ма? Кітап жақсы. Онда мына демала берейін. Үлкенде бір жастық берейін. Жантайып, спокойно жарай беріңіз. Мен алып келейін. Жүре, арманы. Болды тез. Нұрмет көкім? Ауыз, ие. Мен. Ауыз. Айналай. Қажақ қоқ қойдың кілтті. Балама, мұна жататын жастығымыз екен ғой мұнау? Бұл мұна бүйтіп отыратын жастығы екен бұл. Бұдан үлкенде өне кемедің бе? Түргеп тұратын жастық бұл анеттасың да. Түргеп депті, сені ұйықтай бересің. Жай, рахмет. Рахмет, айналай. Мұна ниетіңе рахмет. Өзі де биіктеп екен ғой. Осыған жатып демала бер. Болды, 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 жатып демала бер. Болды, жатып демала бер. Бісміллахи. Бысық демала бер. Ой. Бұл да бұзылып береді ғой, айтпақшы. Қазіргіні, қазір ұмытамыз қартайды деген осы. Жас кезде де жетісіп тұрғанымыз шамалы. Ай, қырсық ай. Бұл кетті бұл енді. Оталмайды енді бұл. Атаң келдің апшықшы бар. Апшықшы дес. Әке, қайда барасыз? Бір жаққа барам. Мен де сізбен барайыншы. Барасың ба? Жүр онда. Ана атаңа соятын қой алып келеміз. Алло, айя, кетіп қалғам қалаға. Әй, шарбалар ғой, не? Әй, бітеді ма, шарба бітеді ма? Жа, жоқ бұл, жақсы, жақсы. Қарасыш, жағдай зың ғой, бір сарафина жоқ қой, қарасы? Зор екен машинаңыз, айтсын айтпасын, құдай қаласа. Күште? Ана мадияр бар ғой, мадиярсы біздегі. Тура осындай машина іздеп жүрген кеше. Қойш, қара мадияр ма? Иә. Қанша қыз деп жүр ол? Ой, жақсылап мақтасаңыз, өзіңіз айтып отқан 4,5 миллион қалады ол. Алса дұрыс болар еді солай. Атам да риза, мен де риза болып қалар едім. Звондашы, шақыршы. Қарасай мына жағдай мықты ғой. Иә, мырзаке, көлігіңіз енді бір жанып тұр енді. Мен маған бойыма да лайық екен, бірақ ақша жоқ та қазір. Алло, Мадияр, келе жатсың ба? Питакқа қарап, иә, питактамыз, келсек. Тура кеше сен айтып отқандай машина келді қазір, иә. Ой, мынау қаршыға ғой. Есіміз жазғаныз. Не дейді? Әке, қашан келгенсіз? Мен бір жұмыстарменен сыртта жүремін. Қанша боласыз дейді. Ой, бұл жағында көтірмей талмады, есіме шызады. Мен телефон соғаш бұған.
көтермейді, өшіп қалды. Бұл қалай? Неге? Ай, бұл қайттан қарша қалай? Не дейді, мен жиналыста едім, сөйлесе алмаймын, сіз қашан қайтасыз дейді. Жиналыста екен, жиналыста екен. Қой, жазай мен бұған. Уайымдамай, жұмыстарыңды істей бер, бала. Сені көрмей, кетпеймін. Солай ғой. Не дейді бұл? Мұны ағы екен бұл. Ішіңіз пысса, теледі дар көріңіз дейді. Мен жазайын. О, жоқ. Кітап оқимын. Я. Төртке бер. Алат. Төрт жарым болмайды. Төрт жарым болмайды. Төртке берсейші. Төртке бермейм. Төрт жарым болады. Ағам, анайын дейді осы машина. Онам, апарсаң бірден алады мұнан. Өзімді көмесе берерім. Бірақ берек емес қол. Енді төртке келсек дейін? Олар төрт жарым. Төрт жарым дейсің ба? Қарсай, таң қойым ба? Тауыс шықтыра жоқ қарсай. Риза шығарсын. Тауыс шықтыра жоқ. От алдырсай сен бірінші. Қызғысын сен оның шықтыра жоқ. От алып тұрмын ау. Қарсай. Ей, от алып тұрма? Жақсы екен, қара. Бірақ үні шықпағанда жақсы емес дейді ғой бірақ біреулер. Неге? Ұйықтап кетесің, қалғып кетесің. Тауыс шыққан жақсы ма не? Онда трактор сатып алсай. Ол тракторге қызықпайды, БМВ-ға қызығып, именно. Алсын онда, қарасай ма? Жоқ, алады апарсаң, төртке берсің алады. Төртке болмайды. Қалай төртке бересің? Қарасай, жағдай емес. Айда көрейікші онда. Зың ғой мынаны қарасай. Жақсы, айтып тұрмай жақсы. Бір сарафина жоқ. Жоқ, әдемі. Айда көрейікші біз. Қойсай, айдамайсың. Отыр, мен айдайым. Мен айдағанда сен алайын десем машина, мен аламын ғой келді. Қой, саған сенбеймін, сен ұрып соғып жүрсің бір жерін. Ұрған өзі машинада жүрген адам. Отса бол, мен. Айдаш ал. Біреудің машинасы ғой. Болды, айдаш. Кісінің аты кіршілігі. Алдында да балаң отырып апты. Айдаш, арыңдаршы. Алайын жатыр машина. Сен алайын десің ба? Не қыласың балаң? Кесе бер. Қалай жақсы машина? Зор екен. Төртке бермей жатыр бірақ, төрт жарым деп қатып тұр. Сабыр. Оо, атаң ана. Үш жарым болды ғой мынау. Ал не болды енді аға? Не болды мынау? Не болды? Шарым ба? Атаңа қоқай. Ой, сен де бір. Айдап көрейін, айдап көрейін деп. Айдап көрмей қалсаң мен болмаймын, ане. Е, алатадым, айдап көреді ғой не бұл нәрсені. Мынау да ата қаяқтан ғана келді, бірақ сорлағаш қаяқтан ғана келді. Аяғыз. Бұл сорлағаш бұрыннан бері осы жерде тұрған сорлағаш қой бұл. Сорлағаш тура осы жапанда тура осыған келіп соңынан дайын. Жоқ, сен артқа жүрмесің, алға жүрмейсің бе? Жол алда қой. Ой, автоматты кім айдап көріп те мен алға салдым деп ойлап қалдым ғой. Қысығай, қысығай атаңа қоқай, ай мына атаң. Сен де бір айда көрмесең болмайды мен. Сен де кесірің я таңырлы. Сен осы осы. Сен кінәлі осының бәріне. Қаяқтан ғана шыға келдік сені арманы. Қарашы мына, қарашы. Қарашы мына. Оның не кінәсі бар? Таусыла бермеш болды. Адам қаққан жоқсың қайда? Машина қаққан жоқсың. Әшін талдыға қақ тұрсың. Қалай таусылмайсың? Қалай таусылмайсың? Амай деп тұрсың сен ойша бұны. Алам, 3 жарымға берсең алам деді ғой. Болды ғой. Амай деген сөзің ғой. Амай деген сөзің ғой. Сен ойша. Ей, жөндеп деген қой мына мен. Коробкасы деген аяғына кетті ғой. Сені кесір қосының бәрі арман бар ғой. Сен болмағанда бұндай болмайды қазір. Бұған мен не қатысым бар? Вот, сен тікелей қатысың бар. Сен болмағанда мына артында емес, алдында отырар еді. Осы қазандай басының кесірінен артты көрмей қалдым ғой мен қазір. Сабыр. Бүгін терезеден мен басым жауып қалдым сонда. Жауып қалған. Қуадың ғой. Мә, мынауыңша мырзаке 200-300 мыңның сүті шығады жөнделуі мына. Коробкасы бар ғой әлі. Сені кім сұрады мұны бағасы қанша сұрады? Кім сұрады сені не? Ой, жай айтып жатырмын мырзаке, не болды сонша? Мырзаке, сабыр, не болды? Басылсаңшы. Дүниенің ақшасы емес қой. Дүниенің ақшасы емес қой. Біреудің ақшасы ғой. Енді жетпеген біреудің машинасын жөндеп беріп еді, өзім зорға жүргенде. Қайнатамнан да ұят болды, қайнатамнан. Ей, бұнда да бір қайыр бар шығар, мырзеке, басылсаңшы, не болды соншама?
ешқандай қайыр жоқ мұнда бар ғой. Не мынау енді? Біреудің машинасын жөндеп беру мен менің қайнатамда қызығы. Кілтті оңай жерге қойып, тық қоймай ма бір жеріне? Сен де неге алып шығасың, алып шық дегенде? Немеге алып шығасың сен де? Өзіңізден басқасын бәрі кінәлай тұр Мырзаке. Бәрінен кінәлана үйдегі ағы машина мен. Сол бұзылмағанда натыптан тұран еді. Сонымен келер мен қазір. Я аласың ба, алмайсың ба? Алмайды ау, мен емес қой, ағам алады ғой, алмайды. Алмайды ма? Түй, құрсыншы бәрі. Машинасы да құрсын, бәрі құрсын. Осы жерде бір нормально бір қой сататын жер бар ма? Ол Сәлімбайдан асаңызшы. Түс, сен кімен артықшы? Мына мен обал енді. Ойбай, менің машинамнан обал емес пе сонда? Біреудің машинасы бұзылып қалса сары Мадиярдың машинасымен тарту керек. Қой арту керек болса сары Мадиярдың машинасы. Қыста көмір артатын жерсіңдер менің машинам онда. Көктемде әлі сенің машинаңмен жазыртамыз. Түш, сен жақсысың ғой. Қой, ет жейміз әлі. Ой, түш, түш, түш. Түш. Ет деп мен жан жерін біліп алғансыңдар сендер бар ғой. Ет жақсы көретін де. Артықшы. Ахиллестің көкшесі деген сияқты сары Мадиярдың қарны деген шығару керек. Байқап жүр ғой. Отыр. Тоқта, байқап жүр ғой. Ал қойманы ғой, жұл болмасын қазір. Қамай дейді. Жай жүр, жай. Таң артқа жүріп кет, біз соқ кетпе. Көбе қалайсыз? Жақсы демалдыңыз ба? Ұйықтай алдыңыз ба? Ой, қаяқтан, қаяқтан мынау. Мына басым қысып, көзім қарауытып бір. Келмейді ма, кітапта көмектеспеді ғой. Кітапта көмектеспеді ма, кітап оқысам ұйықтап қалатын едім, ол да болмай жатыр. Не ғой? Оу. Мал әкебім бір, сояйын деп. Шығып бата беріп жіберсеңіз. А. Ойбай, ойбай, ойбай. Жүріңіз. Ойбай. Тоқ. Не болды мұнда? Отыр. А? Басым айналып кетті. Қимылдамаңыз, басым айналып қимылдамаңыз. Ай сендер нағыласыңдар әбірі оқып маған қой сойып. Керек жоқ, рахмет, соймай ақ қойыңдар, нағылмай ақ қойыңдар айналайын. Ой көке, қойыңыз сойма. Әбірі болмаңдар. Әбірі болатын ештеңе жоқ, сіздің құрметіңіз. Онысы сіз бізге де көже қадық. А? Сіз қарғыңыз ет жеп қаламыз дегендей. Онда бітейін, мен отырып бере берейін осы жерден. А? Мына есікті ашып жіберіңдер, ашып қойыңдар мына жақты. Мен батам көз жеткен жерге дейін кетеді. Сол екі шақырымға дейін кетеді екен ғой. иә. Мен ана басқа молдалар ұқсат, мен соткімен бермейін. Мен былай ашық жіберемін. Соттан да есікті терезе ашық па? Қимылдамаңыз. Түсінде тұр ма? Берің, бетіңе бері. Қолдарын жайыңдар, қолым жай. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллаху акбар. Ал енді болады енді бара бер. Уф. Не болды маған? Уф. Жүрегім дүрсілдеп кетті ма? Анау тағы да қашы ғой, не дейді? Әке бәрі дұрыс па? Ойбай. Қой, мен шақырайын оны. Болмас. Балам, тезірек кел. Ауырып тұрсаңыз скорый шақырыңыз дейді. Сен оны қайдан білдің? Тағы қаша ғой. Жүрегім сезіп тұр дейді. Жүрегіңнен айналайын. Сезген екен ғой, жүрегі сезіп тұр екен ғой. Жүрегіңнен кішкентай ғана жүрегіңнен. Ойбай, мен жүрегім. Не болып барды мен жүрегім? Кім? Бақыт? Мырзахан? Ай, Арман, кім бар ау? Ай, жедел жәрді шақырасыңдар ау? Иә. Мына жүрегім болмай баратыр. Бір түрлі болып баратыр. Саламатсыздар ма? Сіздер ма шақырған? Иә, жүріңіз. Үйге жүріңіз.
Біріншіден мына бөлмені босату керек. Қасында тек бір ақ адам қалсын. Сосын барлық терезелерді ашыңыздар. Апа, шұғыла сіздер бара беріңіздер мен. А, шұғыла, еттің көбігін ала салшы. Жарайды. Мақұл, мен ағалайын. Сіздің қан қысымыңыз көтеріліп кетіпті. Қазір сізге дәрі жазып берем, соны 3 күн қабылдаңыз. 3 күн? 3 күн. Мүмкіндік болса, орныңыздан тұрмаңыз. Негізі ауруханаға барып, бір тексеріліп алғаныңыз дұрыс. Оған уақыт бар ма? Мына дәрілерді 3 күн тамақ алдында бересіз. Ал сіз орныңыздан тұрмаңыз. Жақсы ма? Ана бала келсе, қаршыға келсе қалай тұрмайсың? Ойбай! Ойбай! Бақытты! Ойбай, бақыт ауыл! Шұғыла! Мұнай! Телефон қызмандаш! Жедел жәрдем шақырыңдаршы мұнай! Телефон! Мұна қызға не болды? Ойбай! Ойбай, қызым ау! Не болып қалды? Қызмандаш, әкел, әкел сен бізмен. Мен қуатым бітіп қалған сіз қызмандай саңызшы? Берге де бітіп тұр қосы. Сен қызмандаш тез. Қас, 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 қас. Мен телефон жоғалтып алғам. Дейдей! Жоғалтқан емес телефон? Басың неге жоғалтпайсың телефон жоғалтқанша? Барма тауып келіп ақыр. Звондаңдаршы бірдеңе, тапсаңдаршы. Мырзахан, кейін ұрсасыңдар. Тезірек жедел жәрдем шақырыңдаршы. Телефон соғай. Алло. Жедел жәрдем ба? Иә. Ай, бізге жіберген қызметкерлерін талқып алды. Адресті айтыңызшы. Адрес. Қабанбай 27. Тез жедел жәрдем. Жедел жәрдемге жедел жәрдем. Әке, қайда Қабанбай 27 сіз ана? Түркістандағы адресті айттыңыз ғой. Ой! Шағалағы 87. Беріңізші телефон. Ей, миымыз ашып кетті мына бала миды. Алло. Жерді ғой. Алло, жедел жәрдем ба? Ана жақта жоқ, мына жақта жоқ. Бәрін іздедік. Әлі таппадық. Енді 6 сыныптың табалдырығын телефонсыз аттайтын сияқтымын. Ой, не болды сонша қайғырып? Оның да бір қайыры болатын шығар. Қайдам әкем менің жанын шығарады. Енді өзім жұмыс істеп телефон алмасам, маған енді ешкім телефон алып бермейді. Сен олай деме, сен әлі талай телефон ұстайсың. Қиын қыстау кезде қасында болған Мәди, сен нағыз достың. Қоя берші, мен спинерім жоғалғанда дәл осылай сен де мені жұбатқансың. Жүр болды, үйге барайын. Ана жақта жоқ, жоқ. Мана жақта жоқ, жоқ. Мына жерін қой жіберді ғой. Оу! Мырзахан балам, далада жүрсің ба? Мына машина қызығып қарап тұрмын. Ай, бұл Сағындықтың бұл машинасы деп өтпеді бұл. Қарашы, қандай әжептәуір машина. Бір сарапина жоқ қой. Қарашы, а? Міне, алды, артында еш. Артында ештеңе жоқ қой. Иә. Мына жерлерінде сәл-сәл сарапина болмай ма? Ей, бұл сарапина. Ол ана ненікі ғой? Оны ауыстыра саласың ғой. Иә. Басқа еш деген жоқ. Қандай әдемі. Иә. А, мына айтпақсың ше? Не? Іштегі, мына қарашы мына жер. Не ол? Мына қарашы кешші. Мына бір жер маған ұнамай тұрған жер. Қайсы? Мына жерді әңгіме айтпаймын ба бүгін? Ой, тал сырып кеттің ғой сен. Талға сырылып кеткен әшейін. Яғни немен кетіп қала ма? Валер оқтымен кетіп қалады ғой. Иә, онда болды бұл машина өтіп кетеді. Мына қай жер, қай жер ал? Еш жер, еш жер бүгін, еш жер. Тұрған үй тұр ғой. Өтпей тұрғанына. Ана компьютерден шықпады ма іштеге? Компьютерге сап қойдық, звондап атқан. А? Звондап атқан. Қымбат айтып жатыр ма екен әлде? Еш жеріне мына кінәрат жоқ қой, мына қарашы. Еш жерде жоқ. Қандай әдемі. А? Жақсы, жақсы. Мына әдемі ғой мынаны. Иә. Ой, мынау. А? Арча мына жер майсыз. Қажер? Ей, мынау. Жоқ! Жоқ, ай! Жоқ, бұл жер іштеңе емес. Бұл жер қайта өз заңы сондай екен. Мынау ғой мен ойымдатып тұрған бүгін. Ой, лай ғой ол. Кәні? Кетті ғой. Ой, мынау. Адам мына жағына мен жоқ, мынау. Мына жер узорларды жақсы түсіп қараш. Жоқ, мынау. Мына қараш, бер қараш, бер қараш. Қандай жылтырап. Тұр сен жігіт. Тұр. Ой, мынау саған жараса ма деп қалдым мына сағындыққа бүгін. Ой, деп осындай бір машинең болса, ә? Ой, Құдай қаласа, көке, ә. Не кірсең ішке? Көп жүрмеді доктор сізге. Сізге доктор көп жүрмедік. Бол, кіріңіздер. Е, қызым, әлгінде қаршыға SMS-пен хабарласып еді. Ана жиналыста отырмын деп. Содан хабарласқан жоқ па? Апкем еді.
Сол туралы айтайын деп кеп отурмын ғой, әке. Қандай жұмыс ол? Сөздің шыны керек, әке. Қаршыға сізден қашып жүр. Неге? Ойым неге? Мойнында толған қарыз. Сол адамдардан қашып біз неге келіп отыр. Ал да қарыздар ма? Құтылып қойған мен одан. Төлеп қойғанбыз. Ой, әке. Бұл жақта да қарыз, әке. Қазір қаршығаны көшеде жүргізбейді. Сізбен бағана жиналыста отырмын деп сөйлескен бәрі өтірік. Жиналыста отыратын жұмыста істеп жатқан жоқ. Мектепте күзетші болып істеп жатыр. Не дейді? Не дейді айналайын ау? Ой, ашқан бизнестер қайықта? Бизнесім бар деп еді ғой. Бай, ағана Ақсу Жабағылын айтып отырсыз ғой, иә? Банкрот болған ол. Ресторан ше? Ресторан! Қайдағы ресторан, әке? Ресторан емес ол. Рестораннан шыққан соң баратын жер. Қандай, полиция ма? Әжетқана бизнес. Адамды қорқыт. Қайда жақсы әжетқана бизнес, ең мықты бизнес. Қалыпта ақшам ол. Мол болғаны кетеді, ресторанға барады. Ресторанға барған деген тойады. Тойғаннан кейін сояққа бармады, қаяққа барады. Оның үстіне қазір жаздың күні қауын қарбыз мол, бәріне дәрі қосылған, жесең бітті, тура сояққа қарай жүгіресің деп тұрасың. Дұрыс, дұрыс бизнес екен. Одан соң ана сетевой маркетинг ашам деп жүрдің, бәрінен мал қарыз алды. А? Сосын? Онысында ана бір түнде біреу ұрлап кетіп, қарызына тағы қарыз жамады. Содан сетевой маркетинг деген бәле болды. Түркістанға да келді ғой. Қазір ауыл-ауылға кетіп жатыр. Не деген бәле ол, а? Қой, мына ең жаманы түрмеде сұраққа сұрақ қосқан жаман да. Отыр бол. Ай, әке. Ол қайта мына жақта жүр ғой ол. Сетевой маркетинг кім ол? Құтылды ма, не қылды? Ей, білмеймін, қойған шығар. Құтылмаса болмайды, мен оны өзім айтпасам болмайды оны. Қанша екен қарыз? Қарызы 3 миллион ба, 4 миллион ба? Ой, подарың әнелет, ай, подарың әнелет, ай. Маған тартпаған ғой, маған тартпаған ғой бұл. Шешесіне тартып кеткен ғой. Со шешесіне кезінде, со сетевой маркетингке кіріп кетіп, малымның жартысын жоқ қылып еді. Апам ба? Білмейсіңдер ғой, сендер. Ешкім білдірмей жүрмін ғой. Тура соған тартып тұрғаны қарашы мінекей. Қызым тоқта. Сен өзің сетевой маркетингте жоқсың ба? Ей, жоқ, әке. Маған тартқасың ғой сен. Маған тартқасың ғой. Қайтем, құтқарам дейді. Жалғыз ұлым. Мал не үшін жинап атырмын мен? Ұрпағым үшін жинап атырмын. Не істейім ба? Әке, сөйтсеңізші. Білесіз ғой, қаршығаның ақылы жоқ емес. Ақылы бар. Тек мына соңғы кезде жолы болмай жүр соның. Жоқ, байқап тұрмын, болмай жүр. Иә, әке. Иә. Бір деме, бір іліндіріп жіберейікші, иә, әке. Ол мен телефонын көтермей жүрді. Сен соны телефон соғып айтып қоясың ба жоғалды? Жоғалды өзім жолыған ба? Жоқ, мен бірінші ананы құтқарайын. Содан кейін барып хабарласарсыңдар, ә? 3-4 миллионнан. Жақсы болды ғой, әке. Иә. Келдік. Осы ма? Осы. Көтермейтін ол. Сен звандашы. Звонда, звонда, звонда. Көтермейт, братан. Оппа, мені бір идея бар. Айтшын шығанды идея? Ей, менің басым білесің ба қандай екен? Ана машина көріп тұрсың ба? Ақ машина. Ақ па? Есігін ашып отолдыра аласың ба? Ой, братан, мен армияда танк айдаған ғой, білесіз ба? Точно. Точно. Қазір. Қаршыға қалайсың? Бұл Мишаған ғой. Қаршыға болды, сен маған ақшан бермек қой, екеміз есептестік. Сен қарыз ақшаның орнына мен жездегінің машинасын алып кетемін.
Болды осы мен есептес. Қаршыға. Мишағыңнан сәлем саған. Эй, эй. Аш, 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 аш. Ол. Эй, босай. Кәс. Эй, ода кілт жоқ қой, сыңмен оталасай. Таппайадым ба? Болмай жатыр, братан. Қалай болмай жатыр? Оталмай жатыр. Қармақтан әні таңқын айдағанды. Ет, бұндай пұрау жоқ қой, тұр, беркен. Жай, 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 жай. Жақында кел. Аппи жатқа біркен. Ертең жолған сүтші. Ертең ойын соғам ол. Ас, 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 бол. Бол, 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 бол. Қаршыға бол, сен маған ақшан бермей қой, екеміз есептестік. Сен қарз ақшаң орны мен жездең машинасын алып кетемін. Машина? Жезде! Жезде машина! Жезде! Ой, орында тұр екен ғой. Жүрегім ай. Ей, жынды Миша, бізден машинаны аламайсың. Әке? Иттің баласы. Десем, мен өзім ит болайын деп тұрмын ғой. Сөйлесеміз кеттік. Жүр. Қанша болу мүмкін, но? 35 мың болады, братан. Болды, істетем. Бірақ бүгін бітіріп бересіңдер ғой, а? Жоқ, братан, бүгін бітіріп беремейін, мен бір-екі күнге қалдырып кетесің. Қалай бір-екі күні? Бір-екі бір күні тастай мен? Жоқ, братан, түсінсің мен де жұмыста. Мен ана бір өзің машинас. Братан, мынан білдірмей айдап шығып кеттім жаңа. Жоқ, түсініп тұр мен, братан, мен қолымнан келмейді ғой, жұмыстан. Қоше, қоше, бауыр, мен істеп берші, а? Жоқ. 40 мың берейін. Жоқ, ренжімеңіз, братан. Ана машинаны да фарын салу керек қазір, егесі келе жатыр. Жүр, ана. Мына бүгін бітірмесек болмайды. Жоқ, братан. Қоше, бауыр, мен. Бітіріп берші. Братан, түсінші. Мына болмайды, бұл екі күнге тастамыз. Мына сала бер. Бақ, тағы 5 мың қосып, 45 мың ғой. Қоше, бауыр, мен. Братан, қарашы мен. Қанша машина тұр? Мына егесі жоқ, мына егесі қазір келеді. Қоше, бауыр, мен. Бітіріп берші. Мына болмайды, бұл екі күнге. Ойбай. Мына. Ойбай, ойбай, мынан. Мына не істедің сен, бауырым? Көзге қарамайсың ба сен? Айбетпеш, айбетпеш, бауырым. Мына қалай тұрған машинадан соқты, машина айдай алмайсың ба сен? Келе жатқан ғой, телефоннан қарап келе жатқан деп ит шығып қалды. Оң жаққа қарап бұрып жібердім, байқамай қалдым өзім. Айбетпеш. Телефонға қалай қарайсыңдар? Мына не істедің? Ойбай. Асай енді машинаңды, асай мына не? Болды, қазір, қазір. Қанша болады мынау? Не істейміз мынаны? 100-150 мың деп отыр, бауырым.
машинаны бир аптага калдырып кетесиң степ. Эй, калай бир аптага? Калай жүзөлү мүң? Бирадан жумусу. Эй, кашпая, кашып берке беле. Кашып баратсың бир, токтоя бир. Эй, мынага 150 000 деген кетет дейди. Мен калтамдан, мен өз таксисимин. Бирөөдүн машинасы. Ай, өтпөшө, мен де айлыкка карап жумусуп жүрүп жатам. Эй, ким деле айлыкка карасың сен? Айлыкка карабайсың машинага. Басып звондап жатыр азыр, басып болду. Алло, алло, басыке. Ойбай. Басыке, машинаны кичкене согуп алдым мен. Асыгып келе жаткан эм. Байкамай не кылып калдым. Берим ба телефонду? Ага, каз берим. Басып сөйлесем деп басып берин, ага. Алло. Ва алейкум ассалам. Эй, ага, мынаны бар гоя. Эй, турган жерден келип согуп кетти. Эй, көздө карамай май. Аныңыз ба, шоферіңіз ба, білмейм. Бұр ақшасы кім төлейді десем мен. 150 000 теңге кетеді дейді. Жоғын. Жо. Қашан әкеп бересіз? Бопты. Енді жиналысыңыздан шыққан, онда үй жаққа келіңіз. Шағала көшесінде тұрамын мен. Мен документтерін ақ балам бірақ мен. Документтерін ақ балам, сосын келіп алып кетесіз. Бопты. Бастығын берем деп тұр. Документтерің бәрін бере. Та болды, болды. Қарамайсың ба, телефонға қарамасыңдар шүлді отқанда. Бақыт маған бәрін айтты. Білем. Қайдан білесің? Естідім. Қайдан есесің сен? Үйде болған жоқсың ғой. Қой бірші маған. Әңгіме былай бала. Бұл астыма бір көлік алам ғой деп, машина мінем ғой деп, малдың жартысын сатқанмын. Мынау сен бүйтіп қарыз болып жүрсең, мен қалай машина мінем мен? А? Ақшаны берейін. Қарызыңнан құтыл. Қашып пыспай, жүр елдің алдында. Кеудеңді тік қылып. Үй. Қайта мына кімге? Жездеңе рахмет. Сенің еркелігіңді көтеріп жүрген мырзаңға. Яки сол өзімді қарыздарымнан құтылып, ана қауіпсіздік қызметіне дұрыс адам тауып, орныма тастап алып қайтсам ба деп жүрмін. Ақылың бар екен онда, мә. Керегіңді аларсың, керегіңнен құтыларсың, қалғанын алып кел. Әй, мына мырзаға мен машинам мініп кетіп едім бір жаққа. Соны күтейін. Сосын қайтайын мен. Сен де көп жүре берме, қайт. Жарайды аке, қайтам. Қарашы мына. Әтеге тақып қойдым ба жер. Көкем көріп қоймаса болғаннан еді. Ә, көкем көріп қойса бұтысты. Кім? Аш. Ей, Мырзахан. Қалай жағдайың, жақсы ма? Қалай сіңдерге, жақсы сұрақ. Ә, айналайын, не болды, тыныштық па? Шуласып жатсыңдар ғой, братлар, ауылды. Тыныштық болмай тұрсыз ғой, көке. Не болып қалды? Қарасайшы ма? Қарашы ма? Ана ініңіз ба, шофёріңіз ба, білмеймін. Өзіңіз тұрған жерден артынан келді, пақ еткізді. Қарашы ма, опырып жіберген. Дым да жоқ қой, дым да жоқ. Қалай сарапина ғой анау? Бірақ қалай сарапина? Болмайтын ақшаға істеп береді оны. Болмайтын 150 000 теңге кем сұрап тұр. 150 000? Енді қараса, мынаны мен айырып жіберген. Мынау кеткен, мынаның ішін полный тігеміз дейді. 150 000 деді. Мақұл енді өзіңде бір Гитлердің көзін көрген машинаңды әлде қандай қып? Ой, неміс қой таза. Е, бұл бойынвалар өтпей жатыр деп айтты қазір маған. Кім? Соң кезде. Не, Гитлердің өзі отырған бекен сонша қымбат. Ой, сұрап бұның ремонтына? Ағайын туыстары отырған шығар жоқ дегенде, бірақ өзіңкі таза немістікі. Не істейміз бұны енді? Істеу керек болып тұр енді соны. Сатылатын машина. А, сатасың ба? Сатамыз деп отыр. Қанша деп тұрсың? 4 миллион деп тұр қой енді сол. Ойбай, ау немене біле? 4 миллионға аузыңды гипстеп аласың ба? Қымбат қой, пейіліңе не болған сен? Сәл түссейші, бойы өтпейді дедім ғой қазір. Қалай өтпейді? 4 миллионнан кемі кем? Мен алайын деп тұр, мен ала салайын мына автокөлік. Сіз аласыз ба? Мен аламын. Алсаңыз қаншаға бересің енді? Жаңағы анау жұмысы болып тұр. Жарайды онда 3-те 9-ға берейін. Мә. 3-те 5. Жоқ. Тоқта, тоқта, тоқта. 3-те 6. Жоқ. Айналайын, 3-те 7. Жоқ, жоқ, жоқ. Е, 3-те 8. Басқа бермеймін мен. 3-те 8. Бермейсің басқа? Бермеймін. Берем. Ой, сөйтпейсің ба жаңадан бері? Ақпаңыз. Ананы қайтеміз артын. Өзің істетіп бересің ба, өзім істеймін? Жоқ, ол артын өзің істемеңіз, 3-те 8 ішіне кірсін, дымда ақша кетпейді. Іштегі маған қарасаң, іші мына жерлерге кеткен. Ой, бір 15-20 мың ба бітіп қалады. Ай, жәлде 150 мың деп отырайын ғой. Кім? Жоқ, вообще ремонты ғой бұл. А, вообще ремонтта ғой. Қадок білене кетеді екен ол. Сен онда бит. Ертең жұмысшаққа кел. Жұмысшақты білесің ғой. Ә, жұмысшақты білеміз ғой. Талай барып, кіре алмай кеткен жеріміз емес па? Иә, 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 иә. Енді
Жұмысқа кел. Сол. Иә. Ерте банкке барайық. Мен саған банкке барып, ақшаңды алып беріп жіберейін. Бірақ айдама. Ол бол. Бірақ айдама. Задаток беріп кетесіз бе? Задаток. Сағатын бересіз ба? Жоқ, қоя бер. Сенем ғой сізге. Сенем ғой. Жақсы онда. Болды, болды онда. Рахмет. Ашма есігіңді. Болды. Тұрған жерден ұрып тұр, әніңізші. Қарасы, іштей ағымайды. Дымда болған жоқ қой. Болды. Мен ба? Жақсы. Жұмыс табылмайды? Табамыз. Рахмет аға. Нұреке, рахмет. Рахмет, Нұреке. Сатылды. Жақсы болды ғой. Ой, көкем білмей кетті. Білдірмей жібереміз ғой біздер. Осы бар ғой. Әр істің қайыры бар дегенге бар ғой. Осы жолы точно көзім жетті. Машинамды ұрмағанда бар ғой. Қарама жердің ағасы алар еді ол. Саудаласып жүріп, арзанға алар еді ол менен. Сөйтіп аларын алып, ой ана жер анда екен, мына жер мында екен деп құлақ миымды жеп қояр ол. Иә. Сіз машинаны ұрмағанда Кастапраққа бармас едіңіз. 3,5 миллионға өтпей тұрған машинаңыз 3 миллион 800 мыңға сатылды да кетті. Дұрыс. Қайыр деген қалай, а? Қарашы. Алдың күн деймін де жездеге. Ана машинаңыз бұзылып қалған кезде. Бір жымдандыңыз кеп, сіркеңіз су көтермей. Енді ашуланасың. Қарамайсыз ба? Машинаңыз жұтпырғанда не болар еді бұзылмаған? Не болар еді? Жынды мен жаға келетін еді, машинаңыз мүлкіп кетер еді. Шыны мені? Е? Ой, тобай. О, Алла. Машинам жүріп тұрғанда мүлкіп кетер еді ғой. Қойыңызшы, ол бәрі құрсын. Өткенде әкем келген кезде ше. Мәса, мен бітті деп ойладым бар ғой. А? Іс назарға шапты, бітті дедім ғой. Қарамайсыздар ма? Әкем келді де қарыздан бәрін жауып кетті. Міне. Міне. Сіз оған Құдайға шүкір деңіз. Айтып жүрген дұғаңыз мен оқып жүрген намазыңыз қабыл болған шығар. Міне, жөн, жөн. Осылар бәрін қайдан біледі? Бұлар енді ата көрген балалар ғой. Атасын тыңдаған, атасын оқыған. Бірақ бұл атасын баласы телефон жоғалтып пішайман болып жүр да. Енді 6-шы класс бітіргенше телефонсыз өткізеді. Қателесесіз әке. Нағашы атам маған өзінің одан да күрт той соткасын қалдырып кетті. Айттым ғой мен саған бәрін қайыры болады деп. Өткенде ана ескі жаман телефон жоғалтып алмағанда Ермекбай атан мынаны саған сыйламайтын еді. Дұрыс айтады. Маған беретін еді сол. Молодец. Дұрыс, дұрыс. Осыған байланысты мен сендерге бір әңгіме айтып берейін. Баяғыда бір жайсыз әңгімесі, арты қайырлы болады деп айта беретін бір уәзір болыпты. Тура біздің Ибрагим ағай сияқты десеңізші. Баяғыда бір патша аңға шығады. Содан бір жыртқыш аңның кесірінен бір қолынан айырылады. Патша әбден қайғырады. Содан жан жақтан адамдар келіп көңіл айтып, басу айтады. Сонда әлгі уәзір, патшам, қайғырмаңыз, әр нәрсенің өз қайыры бар дейді. Содан патша, мынау менің қолымның жоқтығына қуанып тұр екен деп, қатты ашуланады. Содан жаңғы уәзірді зынданға жаптырады. Сонда уәзірді зынданға алып бара жатқанда жаңағы уәзір, бұның да артының қайыры бар шығар дейді. Тағы айтады ғой. Тағы айтады. Содан патша одан арман ашуланады. Бұл мені мазақ қып тұр, келеке қып тұр деп. Содан біраз күн өткеннен кейін патша тағданға шығады. Сөйтіп жаңағы қарақшыларға жолығады. Қарақшылар бұлардың қару жарақтарын, дүние мүлкін бәрін тартып алады. Ханды ма? Ханын. Сөйтіп әлгі құл базарға сатпақшы болады. Ойпыма. Содан жаңағылар, жаңа адамдарды бір-бірлеп дене бітіміне қарап, жаңа жарамдысын теріп алады да. Кезек қанға келгенде ананың бір қолын көреді жоқ екен. Иә. Сөйтіп тастап кетеді. Қап. Сөйтіп қан аман есен еліне оралады. Елге келгеннен кейін әлгі жағдайды ойлай бастайды. Әй, менің қолымның жоқтығы өзіме қайырлы болған екен деп
ойлайды да уәзіресіне түседі. Зынданда жатқан? Иә, сөйтіп зынданнан босатады. Ой, фырмай. Сөйтіп кешірім сұрайды одан. Сөйткенде уәзір: «Қанием, сіздің қолыңыздың жоқтығы сізге қайырлы болды. Ал мені түрмеге жапқаныңыз маған қайырлы болды» дейді. Өйткені менің түрмеде жатпағанымда сізбен бірге аңға шығар едім. Қолым сау, аяғым бүтін. Жаңа қарақшылар мені құлбазарға сатып жіберер еді. Сондықтан сіздің мені түрмеге жапқаныңыз рахмет дейді. Рахмет айтады жаңағы уәзір ханға. Дейді бір түрлі болды. Мынауыңыз күшті әңгіме екен. Расында да басымызға сәл бір іс түссе түңіліп кетеміз ғой. Әрбір қиыншылықтың артында бір жақсылық жатыр десеңізші. Солай, солай қарақтарым. Әр қиыншылықтың артында бір қуанышы жатыр. Құранда да айтылмай ма? Ең бастысы Аллаға деген сенімді жоғалтпау керек. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Міне. Ең бастысы сенім. Қашаға, тұрсаңызшы. Тұрсайшы. Ой. Қандай әңгіме болып отыр, тыңдамайсың ба? Осындай әңгімелер тыңдамайсың ба? Енді бұның ұйықтағаныңда бір қайыр бар шығар енді. Қойшы сен. Жарай, ал тамаққа қараңдар. Айтсам енді бәрін жек қой, әрмен ұйықтамағанда әңгіме тыңдап отырып деймін да. Тамақ алыңдар, тамаққа қараңдар. Жаңа әңгімеге дейді. Түржіп кетті кәдімгідей. Жақсы айтты. Жақсы айттыңыз. Қайырған жайлы айттыңыз ғой. Қайырған айттыңыз. Қайран досым, қонақ жай қазақ деген елдің де бір қара шаңырағын көрдің бе? Сен үлкен үйге келдің бе? Қайран досым, ең жақын ағайынның арасы, ішкі жан сарайының ауасы, үлкен үйімнен табасың. Үлкен үйде жастықтың сағынылған шағы бар, қарттықтың мағыналы мәні бар, уақыттың кілті табар.